Каспий құбыр консорциумының тұрақты жұмысын қамтамасыз ету және құбырдың өткізу қабілетін арттыру. Бүгін үкімет басшысы Алихан Смайылов Каспий құбыр консорциумының бас директоры Николай Гарбанмен кездесіп, осы мәселелерді талқылады. Консорциумның былтырғы жұмысы мен алдағы жоспары айтылды. Тараптары құбыр жүйесінің өткізу қабілетін арттырудың нәтижесінде Қазақстаннан жылына 72,5 миллион тоннаға дейін мұнай тасымалдау мүмкіндік бергенін атап өтті. Алихан Смайылов бұл маңызды мәселе екенін жеткізді. Николай Гарбан болса, мұнай құбырының тұрақты жұмысын қамтамасыз ету мақсатында қажетті шаралар іске асады деді.